сындарма балалар, бүгін біз қазақ тілінен 76-шы сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен балалар біздің арнамызға жазылып алыңдар, себебі біз барлық тапсырмалардың толық жауаптарын орындайтын боламыз бүгін. Және де балалар біздің арнамыздан тжб-бжб-ның толық жауаптарын таба аласыңдар. Ол үшін подписаться деген қызыл батырманы басқаннан кейін қоңыраушаны да басып қойыңдар. Сол кезде сендерге біздің жауаптарымыз міндетті түрде бірінші болып көрініп тұратын болады. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. Сабағымыздың тақырыбы табиғатты қорғаймын, жатыс септік. Жатыс септіктің жалғауларын білемін. Сөйлемнен жатыс септік жалғаулы сөздерді таба аламын. Балалар, бұл жерде біз бүгін жатыс септігі туралы өтетін боламыз, иә? 56-шы тапсырма. Жұмбақты оқып шешуін тап дейді. Қыста ғана болады, ұстасаң қолың тоңады. Бұл бізде балалар қар екен, иә балалар? Жұмбақтың жауабы яғни қар. Қара мен жазылған сөзге сұрақ қой, оның жалғауын тап, бұл сөз қай септікте тұр дейді. Балалар, қара мен жазылған сөз қыста, иә? Неде деген сұраққа жауап береді. Бұл сөз жатыс септігінде тұр екен, иә балалар? Яғни балалар, қыста сөзінің түбірі қыс, та бізде жалғауы екен, иә? Жатыс септіктің жалғауы. Келесі бізде 57-ші тапсырма. Мақал мәтелді оқып жатқа жаз дейді. Бірінші, балапан ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі. Ерлік білекте емес, жүректе. Балалар, осы мақал мәтелдерді өздерің жаттап алып, жатқа дәптерлеріне жазыңдар. Келесі бізде жатыс септігіндегі сөздердің астынсыз оларға сұрақ қой дейді. Бұл жерде балалар, ұяда, білекте, жүректе деген сөздер жатыс септігіндегі сөздер екен, себебі даде, тате жалғаулары жалғанып тұр. Яғни оларға сұрақ қоятын болсақ, ұяда, ұяда, неде, білекте, неде, жүректе, неде, яғни барлығы неде деген сұраққа жауап береді екен, не балалар? Жатыс септігіндегі зат есімдер кімде, неде, кімдерде, нелерде, қайда деген сұрақтарға жауап береді. Жатыс септігі атау септігіндегі сөзге даде, тате жалғаулар жалғану арқылы жасалады. Бұл жалғауларды жатыс септік жалғаулары деп атайды. Келесі 58-ші тапсырма мәтінді көшіріп жаз дейді. Арша тасты жерлерде таулы аймақтарда өседі. Дәрі жасау үшін оның жемісін пайдаланады. Құрамында эфир майы, қант, алма қышқылы, минералды тұз бар. Балалар, осы мәтінді көшіріп жазып алыңдар. Және де балалар бізге мәтінге ат қой дейді. Біз мәтіннің атын арша деп қойсақ болады екен, иә? Себебі арша туралы мәлімет берілген. Келесі, жатыс септігіндегі сөздер сөйлемнің қай мүшесі болып тұрғанын анықта дейді. Бұл жерде жатыс септігіндегі сөздер балалар жерлерде, қайда, аймақтарда, қайда, құрамында неде деген жатыс септігіндегі сөздер бар екен, иә? Бұл сөздер сөйлемде тұрлаусыз мүше болып тұр екен, яғни толықтауыш, иә? Келесі 59-шы тапсырма. Берілген септіктердің сұрақтары мен жалғауларын салыстыр. Бұларды бір-бірінен қалай айыруға болатыны жөнінде қорытынды жаса дейді. Бірінші бізде балалар, бұсы дегеніміз бізде бар септігі, иә? Кімге, неге, қайда деген сұрақтарға жауап береді. Қа, ке, ға, ге деген жалғаулары бар екен. Екінші бізде жысы деген жатыс септігі кімде, неде, қайда деген сұрақтарға жауап береді. Да, де, та, те деген жалғаулар жалғану арқылы жасалады екен. Балалар, бұл бар септігі мен жатыс септігі бір-бірінен, яғни сұрақтары мен жалғаулары арқылы ажыратылады екен, иә балалар? Себебі бар септігі мен жатыс септігінің сұрақтары мен жалғаулары екі түрлі екен, иә балалар? Келесі 60-шы тапсырма сөздерді оқы дейді. Өзен, жайлау, қыс, көген. Осы сөздерге жатыс септік жалғауын жалғап, әр қайсысымен сөйлем құрап жаз дейді. Жатыс септік жалғауының әр түрлі жалғану себебін түсіндір дейді. Яғни балалар, бірінші бізде өзен, өзенде болады, иә? Жатыс септігінің жалғау жалғанса. Біздің үйдің жанындағы үлкен өзенде көп адам балыға аулағанды ұнатады. Екінші, жайлау сөзі. Бұған жатыс септік жалғауы жалғанса, жайлауда болады. Жазда атам мен әжемнің қасында жайлауда болдық. Үшінші бізде қыс.
жат септігі жалғауын жалғанса, онда қыста болады. Қыста балалар шанамен сырғанағанды ұнатады. Келесі соңғы сөз көген сөзі. Оған жат септігінің жалғауы жалғанса, көгенде болады. Қозылақтар көгенде байлаулы тор екен. Келесі бізде жат септік жалғауының әртүрлі жалғану себебін түсіндірді. Балалар, жалпы жалғаулар сөздегі соңғы буынның жуан жіңішке дауыстылығына қарай, немесе дауыссыз дыбыстың ұяң үнді қатаң екендігіне қарай жалғанады екен. Яғни мысалы, жуан болса, жуан жалғау жалғанады деген сияқты әртүрлі жалғау жалғанады екен, не балалар? Және де балалар сызбаны пайдаланып, бұл сөздердің жат септіктегі сөз екенін дәлелдей дейді. Мысалы, бұл жат септігіндегі сөз, өйткені ол кімде, неде, қайда деген сұраққа жауап беріп тұр, сөйлемде тұрлаусыз мүше болып тұр деген сияқты. Өзенде, жайлауда, қыста, көгенде сөздері, балалар, жат септігіндегі сөздер, өйткені олар қайда деген сұраққа жауап беріп тұр, иә? Және де сөйлемде тұрлаусыз мүше, яғни толықтауыш болып тұр екен, балалар, иә? Келесі бізде балалар 61-ші тапсырма сурет бойынша әңгіме құрастырып жаз дейді. Балалар, бұл жерде біз екі баланы көріп тұрмыз, иә? Құстарға ұя жасап, құстарға жаңағы өздерінің жемдерін беріп тұр екен, иә? Енді балалар мәтінімізді оқиық. Дала аппақ екен. Әсет пен Медет далаға шығып ойнауды жөн көрді. Даладағы күн шуағы суық күнді сондай керемет жылытып тұр екен. Олар қара түсіп ойнап, ақ қала жасады. Кейін далада жүрген құстарды көздері шалып қалады. Содан олар үйлерінен ұя жасап әкеліп, оны ағашқа іліп, ішіне жем салып қояды. Әсет пен Медет құстарды біраз бақылап тұрады. Бірнеше минуттардан кейін құстар Әсет пен Медет жасаған ұяға кіріп, жемдерді жей бастады. Әсет пен Медет қатты қуанады. Балалар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Арнамызға міндетті түрде жазылуды ұмытпаңдар. Біздің арнамыздан сендер орыс тілі мен қазақ тілінің барлық сабақтарының толық жауаптарын таба аласыңдар. Сол үшін балалар міндетті түрде біздің арнамызға кіріп қосылып алыңдар. Сонымен балалар, келесі кездескенше сау болыңдар. Сендерге сабақта сәттілік тілеймін.